Саламатсыз ба, билим алуучулар. Мен Чил индустриалдык аграрлык коллежинин арнайы пән окутуучусу Куандык Жалгасбек Эргалиёлу. Бүгүнкү жаңы сабагыбыздын тагырыбы уран кен орундарын казуунун эрекчеликтери. Жалпы бүгүнкү жаңы сабагыбызда уран кен орундарын казуунун экономикалык эрекчеликтерине, өңүр жана аба ырайынын эрекчеликтерине, бурулуу параметрлери жана техникалык камтамасыз этүүдө жергиликтүү жердеги уран өндүрүшү жайлуу маалымат беретин болабыз. Экономикалык эрекчеликтерине токтолатын болсок, чындыгында уран кен казуу технологиясы башка пайдалуу казууларга караганда эч кандай айырмачылыгы жок. Кен кору бекитилген уран кен орун ийгерүү үчүн жалпы мындай шарттары билген жөн. Биринчиден, уранга сурансын болуу тийиш, яны сурансы болмаган жагдайда жумуш болмайды. Экинчиден, тиімді уран мөлшері, яны биздин пайдалуу казбамыз, уранымыз аукумдуу мөлчөрдө болмагандыктан бизге пайда кирмегендиктен жумуш алга баспайды жана де кенди тасмалдоо тиімділігі. Өңірлік ерекшелігіне тоқталатын болсак, яғни жергілікті жердегі әсерлердің факторы бар. Уран кен орнының елді мекен жайына, өндіріс орталығына жақын болуы, жұмыс қолымен қамтамасыздандырылуы, жұмысшылардың әлеуметтік тұрмыстық жағдайын ретке келтіру болып саналады. Яғни бұл деп отырғанымыз жергілікті жердегі халықтың әл-ауқатын көтеру, жалпы сол жергілікті жердің экономикасын қалпына келтіру болып саналады. Бесіншіден, жалпы ауа райының ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, ауа райы бұл жерде уран кен орнын қазуда аса маңызды рөлге қарады. Өйткені ауа райы қолайсыз болған жағдайда, қысы қатты суық болған жағдайда, біріншіден жұмысшыларымыздың денсаулығына кері әсерін тигізеді, екіншіден жалпы жұмыстың жүру барысына кері әсерін тигізеді. Үшіншіден, жабдықтарымыздың, біздің техникаларымыздың тез тозуына кері әсерін тигізеді. Уран кен орнын қазудын тағы да бір ерекшелігі кен орнының геологиялық тереңдігі, жатыс пішіні, құрамы, яғни физикалық қасиеттері болып саналады. Геологиялық техникалық нұсқаулық деп аталады бұл жалпы. Геологиялық техникалық нұсқаулық не үшін керек бізге? Яғни жер астында біз не болып жатқанын білмейміз, сондықтан бізге геологтарымыз жердің қабаттарын береді. Сол бойынша бұрғылау жұмыстары жүргізіледі. Яғни тау жұмыстары тұрса, сол тау жұмыстарының қай жерде қандай тау жұмыс жатқаны белгілі болатын кәдімгі бізге техникалық буравикке берілетін техникалық нұсқаулық карта болып саналады. Тағы да бір ерекшелігі гидрометаллургиялық өңдеудің экономикалық пәрменділігі. Жалпы гидрометаллургия грек сөзіне аударғанда су, кенді, қоспаны ерітіп алу деген мағынада. Яғни өзі атайып тұрғандай біздің пайдалы қазбамызды су арқылы, химиялық реагенттер арқылы бөліп алу болып саналады. Тағы да бір ерекшелігі ол бұрғылау параметрлері, яғни бұрғылау жұмыстары. Ең маңыздыларының бірі десек те болады. Біріншіден айналу жиілігі, екіншіден осьтік салмақ, үшіншіден жуу сұйығы бөлінеді. Жалпы айналу жиілігі не үшін керек? Яғни айналдыра тау жұмыстарын талқандау болып саналады. Және де осы салмақ не үшін керек? Соған күш беру үшін, салмақ беру үшін қажет. Және де жуу сұйығы не үшін керек? Біздің бұрғыланып бара жатқан қашауымыздың суытуына әсерін тигізеді. Және де талқандалған тау жұмыстарын шламдарды сыртқа шығару үшін қажет етіледі. Жалпы уран кен орны қазылып жатқан жерде техникаға аса мән беріледі. Яғни біздің техникалық қамтамасыз етілуіміз. Өндіріс орнында жалпы біріншіден уақытылы техникамен қамтамасыз етілу болып саналады. Екіншіден техникаларымыз сынған, бұзылған жағдайда тезірек орнына келтіру болып саналады. Үшіншіден жалпы техникалық қарауды ретке келтіріп отыру, яғни апта сайынғы, ай сайынғы техникалық қарауды ретке келтіру. Кадрлық құрам. Жалпы өндіріс орнында білікті мамандардың болуы қажет. Яғни бұл деп отырғанымыз әр сала бойынша білікті маман отырған жағдайда біздің жұмысымыздың жүруіне ықпал етеді. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, жалпы уран кенін қазу өзіміздің ауданымыз, яғни Шел ауданында қарқынды даму үстінде. Бұл деп отырғанымыз Волхов геология 23-партия бұрғылау жұмыстарын жүргізіп жатса,
Семизбай У кеніші өндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл экономикамыздың дамуына оң әсерін тигізіп отырғанын мойындай отырып, экологиямыздың бұзылмауына күш салуымыз керек. Сіздерге тапсырма, бүгінгі сабақта нені түсіндік, нені меңгердік, осы бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Сіздерге лайк оқшит бағдарламасында мәтінді аяқта дроп әдісі бойынша жаңа сабағымызды бекітетін боламыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.